Арыс қаласының әкімі Қайсар Маңқараев Байырқұм және Шиделі ауылдық округтеріне жұмыс сапарымен барып, тұрғындармен ашық форматта кездесу өткізді. Жиын барысында ауылдардың әлеуметтік-экономикалық дамуы, инфрақұрылымдық жобалардың жүзеге асырылу барысы және алдағы жоспарлар кеңінен талқыланды. Алдымен Байырқұм ауылдық округінде атқарылып жатқан жұмыстар сараланды. Өткен кездесулерде сіздердің тараптарыңыздан барлығы 9 ұсыныс пен өтініш айтылған болатын. Бүгінгі таңда солардың 4-еуі толық орындалып, 5 ұсыныс бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әр мәселе бойынша нақты шаралар жоспары бекітіліп, тиісті мекемелерге тапсырмалар берілген. Арыс қаламыздың әлеуметтік-экономикалық көрсеткіштерінде 2025 жылдың қорытындысымен оң динамика орын алуда. Жалпы өңірлік өнім көлемі 85,1 миллиард теңгеге жетіп, 43,8%-ға өсті. Жергілікті бюджет түсімдері 7,9 миллиард теңгені құрап, былтыр жылмен салыстырғанда 1,3 миллиард немесе 19,6%-ға өсті. Құрылыс жұмыстарының көлемі 10,6 миллиард теңгені құрап, 27,7%-ға өскен. Ауыл шаруашылығы өнімі көлемі 31,5 миллиард теңгені құрап, жоспар 26,5%-ға артығымен орындалды. Өз кезегінде тұрғындар өз ұсыныс пікірлерін білдіріп, өзекті мәселелерді ортаға салды. Мен осы Байырқұмда оның сан жерін каналдан латоп келемдегенше 4-5 километр да мен жеріне. Ең соңында орналасқан. Су жетіспейді. Жерімді толық игеремедім. Су болмағасын игеремедім. Сондықтан жаңа кім айдос айтып жатыр, ана скважинамен тамшылап суару әдістері деп. Сол егер бағдарлама болатын болса, сол жеріме істеп берсе. Байырқұм ауылдық округінде БК1, БК1А каналдарын күрделі жөндеу жұмыстары жүргізу басталды. Жұмыстар келесі жыл аяқталатын болады. Бүгінгі таңға жөндеу жұмыстары басталып, нысаны 27 жылға өтпелі. Байырқұм көкжиде елді мекендерін табиғи газбен 100% қамту жоспарда тұр. Өздеріңіз білесіздер, бұл газбен қамту облыс әкімінің тікелей жеке өзінің бақылауында тұр. Сондықтан газге қосылып 100% өздеріңізді көгілдір отынмен қамтамасыз ету біздің мақсатымыз болып тұр осы жақын арада. Байырқұм елді мекені Дулатов көшесіне тас төсеу жұмыстарын жүргізу, Байырқұм елді мекені Жұмабек Тұрғынбаев көшелеріне қосатын жолға тас төсеу жұмыстарын жүргізу және елді мекен санитарлық жұмыстарын жүргізу болып жоспарлап отырмыз. Абаттандыру, көгалдандыру жұмыстарын жүргізу біз қазір қолға аламыз. Қала әкімімен болған ашық форматтағы кездесу барысында қаладағы көгілдір отынның тарифтік бағасы да сөз болды. Киловаттқа жібердім, 196.880 теңге болып келді. Сонда жаққаным 640. Одан кейін бір аптадан кейін оның 120 мың болды. 2 күннен кейін 123 мың болды. Бұдан 2 күннен кейін 125 мың болды. Күні кеше мен кәсіпкеріме 188.890 теңге 99 тиыны бар. Сонда бұл қалай? Жаққаным кешегі кейінгі жіберген 1600 жібердім кейінгі жібергенімде. Ең алғаш қосылған кезде барлық жерден баста болатын нәрсе, ол жерде әртүрлі себептер болады. Газовый счетчиктің зауыттық номерлері бірдей болуына байланысты басқалай да себептер бар. Оның бәрін көріп отырмыз. Сіздерге қазірге шығып тұрған артық көлемдегі жаңағы сумманы сіздер төлеуге ешқандай міндеттемейсіздер, пока что төлемейсіздер. Біз ертең мынау кімде қанша артық суммасы барлығын көріп анықтап, осы ауылдан бір маман алып жатырмыз, маман бекітеміз. Осы қысқы жылыту маусымынан кейін төлем басталады. Осы жаңадан қосылған ауылға Байырқұм, Шиделі, көкжидегі өзі газ шаруашылығынан мамандар барлығы келіп, сіздер бұл төлейтін уақыттарыңыз айтады. Сол кезде сіздер пока өздеріңіздің шығып тұрған кәсіпкердегі сумма өзгермейінше, пока ешқандай ақша төлемейсіздер. Газға бір тиын артып, счетта ақша салынбайды. Ол ертең осы салынған осы уақытта төленген суммаларыңыз бәрі есепленетін болады алдағы уақытта. Оның бәрін есептеп, ол жеке әр тұрғынның, әр абоненттің көрсеткішіне байланысты оны не қыламыз. Есептеп шығарып, нақтылап, сіздермен бірге келісіп, акция цифрларыңызды ұсынып, содан кейін төлем жүргізілетін болады.
Сонымен қатар ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында Байырқұм елді мекенінде заманауи спорт залының құрылысы қарқынды жүргізілуде. Нысан пайдалануға берілгеннен кейін ауыл жастарының спортпен тұрақты айналысуына жағдай жасалады. Жұмыс сапары Жиделі ауылдық округінде жалғасты. Мұнда инфрақұрылымды жаңғырту бағытында нақты қадамдар жасалуда. Биыл Жиделі елді мекеніне табиғи газ беріліп, тұрғындар көптен күткен игілікке қол жеткізді. Қазіргі таңда Аққала елді мекенін газдандыру жұмыстары жүйелі түрде жүргізілуде. Өздеріңіз сұрауларыңыз бойынша Жиделі елді мекеніндегі футбол алаңшасын ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жиделі елді мекенінде Қараой, Аққала елді мекенінде Әуезов көшелеріне тас төселді. Аққала елді мекенінде балалар ойын алаңшасы орнатылды. Аққала елді мекені Ташенов, Қонаев, Сарсенов, Ақсарлы көшелеріне жарықтандыру жұмыстары жүргізілді. Жиделі елді мекенінен спорт зал салу үшін жобалық сметалық құжаттамасы әзірленіп, қазір республикалық бюджетке қаржыға ұсыныс енгізу сатысында. Алдағы уақытта қаржыға байланысты құрылысы жүргізілетін болады. 26 жылға атқарылатын жұмыстар өздеріңіз білесіздер ме? Жиделі ауылдық округіне қарасты 3К1, 3К2, 3К3 каналдарын күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Жұмыстар қазір таңда жұмыстар уже басталып кетті. Бұл жұмыстар 2027 жылға өтпелі. Өздеріңіз білесіздер, көшедегі шаруалармен, егін егетін тұрғындармен арнайы менің орынбасарым және тағы біраз әріптестер, бір топ әріптестер келіп, өздеріңізбен келіссөз жүргізілді. Қазір енді сұрақтар болса сұрақтарға жауап береміз. Бұл жерде қазір ереке былай ғой, ол мына егіншілікке мешать етпейтіндей қылып келісіп қойған мердігермен келісіп жүргізетін болады. Енді қанша жылдан бері каналдарды өзімізге ретке келтіретін уақыт келген кезде, енді қазір сол жұмыстар жасалып жатқан кезде бәріміз түсіністікпен қарап, осы каналдарымызды істетіп алайық. Сол емес пе? Ертең каналымыз өзімізге керек. Бұдан бөлек биыл Жиделі және Аққала елді мекендерінің көшелерін жарықтандыру жоспарланған. Бұл тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған маңызды қадам. Кездесу қорытындысында қала әкімі тұрғындар көтерген барлық мәселелер бақылауға алынатынын атап өтіп, жауапты сала басшыларына нақты тапсырмалар жүктеді. Ауылдардың әлеуетін арттыруға бағытталған жобалар жүйелі түрде жалғасатын болады. Жұмайым Абызбай, Бақдәулет Шахапов, Арт ТВ жаңалықтары.